Вашему вниманию эфир продолжит брифинг службы центральной коммуникации. Представители Акимата Северо-Казахстанской и Акмолинской областей расскажут о текущей паводковой ситуации. Армыстар, құрметті әріптестер, құрметті көрермен, республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын тікелей эфирде әрі қарай жалғастырады. Дәл қазір екі облыстың әкімнің орынбасарлары бізбен бірге тікелей байланысқа шығуға дайын. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые телезрители. Республиканский информационный центр продолжает свою работу в прямом эфире. Зум арқылы байланысқа шыққан спикерлерімізбен таныстыра өтейін. Дүзелбаев Қанат Малғаждарұлы, солтүстік Қазақстан облысы әкімінің орынбасары, және де Рамазанов Елдос Мұратұлы, Ақмола облысы әкімінің орынбасары. Алғашқы сөз кезегі Қанат Малғаждарұлы өзіңізге беріледі. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Қазіргі күнде солтүстік Қазақстанда су тасқынына бойынша біраз жұмыс өткізіліп жатыр. Бүгінгі жағдай бойынша қысқаша сіздерге ақпарат жеткізуге рұқсат етіңіз. Паводковая ситуация по области находится очень сложная. Проводится постоянный мониторинг. Наполняемость Сергеевского водохранилища на 8 утра составляет 163%. Заторов по пойме реки Есиль не наблюдается. Перелив на водохранилище составляет 355 сантиметров, но пик перелива еще не наступил. В 2017 году на данный момент перелив составлял 338 сантиметров. По прогнозу перелив составит до 4 метров. Это создает угрозу подтопления трем районам и городу Петропавловск. В зону подтопления попадает 845 жилых домов и 5000 дач. Ожидаемый приход большой воды до областного центра 7-8 дней. Наиболее сложная обстановка в 8 районах из 13. Покрытие снегом составляет от 38 до 50%. Сохраняется угроза подтопления 262 населенных пунктов. Подтопленными остаются 25 домов из 38. Эвакуировано около 100 человек. Возвращены домой 36. Подтоплены 109 придомовых территорий. Созданы дополнительные группировки сил и средств. Имеющая тяжелая техника передана в районы. Дополнительно вот сегодня мы мобилизуем закрепленную технику за организациями, предприятиями. На дорогах зарегистрировано 48 переливов, 36 из них действующие. Скрыто 7 участков дорожного полотна. Проводится работа по откачке воды. Очищено 355 километров арыков. Расширено и углублено 96,6 километров каналов. Заготовлено 55 тысяч штук мешкотары, уложено 23 тысячи штук уже. Задействовано это силами ДЧС и правоохранительных органов 540 человек и 233 единицы техники. Объекты жизнеобеспечения функционируют в штатном режиме. Доклад завершен. Рахмет. Елдос Мұратұлы, сөз кезегі өзіңізде. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі таңда Ақмола облысы бойынша су тасқыны жағдайы бақылауда. Білім беру және әлеуметтік объектілер штаттық режимде жұмыс істеуде. Сонымен қатар Жабай, Нұра, Есіл және Калутон өзендерінде судың арнасынан шығу қаупі сақталуда. Тәуекелдің алдын алу үшін өзендердің 64 учаскесінде мұзды қосымша жару жұмыстары жүргізілуде. Областың 4 ауданының елді мекендері, сондай-ақ Астана маңынан аймағы, Аршалы, Ерментау, Селиноград және Шортанды аудандары қамтылды. Көкшетау қаласындағы Қылшақты өзенінің деңгейі кезең-кезеңмен 2 метрге дейін көтерілуі байқалады. Қатерлі деңгейі 1-2 метр, соның салдарынан жағалау бойындағы аумақты су басуда. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау аясында азаматтардың өмірі, мүлкіне көтерілетін қауіпті төмендету үшін қосымша шаралар қолданылды. Ұзындығы 32 километр болатын қорғаныс үймелері қосымша тұрғызылды. Оның ішінде Астана маңындағы аймақта 16 километр астам топырақ үйіндісі орнатылды. Су объектілерінің 18 шақырымдық жағалауы нығайтылды. Шығынды есептеу үшін комиссия құрылды. Келтірілген шығын қысқа мерзім ішінде өтелетін болады. Әлде болса Астана су қоймасынан секундына 350 кубометр көлемде су жіберілуде. Су тасқынмен күресуге 2,5 мың адам ресурстары, 1 мыңнан астам техника,
мотопомпа мен жүзу құралдары тартылды. Бұл жұмыстар жалғасуда. Рахмет. Рахмет, құрметті әріптестер, құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. 12:00-де қайта тікелей эфирде соңғы ақпараттармен жүздескенше.